Жерлес спортшылар жарады. Теріскеде гір-көтерумен қол күресінен өткен ел біріншілігінде солтүстік қазақстандықтардың асығы алшысынан түсті. 11 облыстың 100 спортшысы күш сынасқан сайыста біздің команда сапынан 68 келі салмақта Артем Головин мен Мариям Тұрсынова, 85 келіде Василий Слепых, ал 95 келі салмақта Александр Марчук үздік үштікті тұйықтады. Күмішілден 68 келі салмақ дәрежесінде Наталья Третьякова еншіледі. Ал жарыста 58 келі салмақта Елена Костенко, 68-де Наталья Нохрина, 73-те Михаил Вологодский, 78 келіде Владислав Третьяков пен 95-те Виталий Диденко алтыннан алқа тағынды. Сөйтіп жалпы командалық есепте солтүстік Қазақстан облысы Қостанай мен Павлодар облыстарын артта қалдырып, бірінші орынды еншіледі.